армысыздар, құрметті тыңдаушылар. Бүгін біз қазақтың көне заманнан бері ұрпақтан ұрпаққа мирас болып келе жатқан салт дәстүр мен діні туралы, нақтырақ айтқанда олардың өзара байланысы жайлы сөз қозғаймыз. Қазақ халқының салт дәстүр мен ислам діні бір-бірінен бөлінбейтін егіз ұғымдар. Дініміз имандылыққа, мейірімділікке үндесе, дәстүріміз үлкенге құрмет, кішіге ізет танытуды үйретеді. Екеуінің де мақсаты рухани тұтастықты сақтау. Жеке адамды ғана емес, тұтас қоғамды тәрбиелеу. Алайда бүгінгі жаһандану заманында бұл екі бағытты бір-біріне қарсы қою, бір-бірін жоққа шығару әрекеттері жиі кездесіп жүр. Бұл үлкен қауіп. Сондықтан осы мәселе төңірегінде дұрыс түсінік қалыптастыру баршамыздың ортақ міндетіміз деп білем. Бүгінгі подкасттың қонақтары осы тақырыптың жілігін шағып майын ішкен тәжірибелі мамандар, ислам зерттеулер орталығының сарапшысы, дінтанушы Мырзаев Балғабек Әбди Кайымұлы және республикалық облыстық ақпараттық түсіндіру тобының мүшесі, философия ғылымдарының кандидаты Тойматаев Дәурен Болатұлы. Қош келдіңіздер. Дәурен мырза, алғашқы сауал өзіңізге бағытталады. Жалпы мынау қазақтың салт дәстүрін ұмыту радикализмнің өршуіне себеп бола ала ма? Сіз қалай ойлайсыз? Рахмет сұрағыңызға. Иә, шынында қазақтың салт дәстүрін ұмыт қалдыру радикалдықтың өршуіне себеп болуы мүмкін. Бұл мәселенің бірнеше астары бар негізі. Біріншіден, әуелі мынау дәстүрлі құндылықтар ол біздің рухани қалқан. Енді осы қазақтың салт дәстүрі мен дүниетанымы ғасырлар бойы бізде мынау қоғамның ішкі тұрақтылығын, бірлікпен жаңағы сыйластықты, рухани үйлесімдікті сақтап келген. Енді оларға біз не жатқанымыз жаңағы ата-бабаларымызды құрметтеу, үлкенге ізет, кішіге көмек, яғни қамқорлық, ортақ моральдық нормалар, жаңағы қоғамдық келісім, жауапкершілік деген сияқты. Егер осы дәстүрлі негіздер әлсіресе, әрине жастардың рухани тірегі босайды. Ал бұл кез келген радикалды, жаңағы айтып отырған деструктивті ұйымдардың енуіне жол ашады. Бұл біріншіден. Екіншіден, рухани вакуум, ол қауіптің бастауы. Мысалы, адамның санасы бос кеңістікке ұқсайды, егер ол ұлттықмен, жаңағы ұлттық тәрбиемен, дәстүрмен толмаса. Біріншіден. Сол сияқты оның жаңағы басқа күштер, басқа идеологиялар оңай толтыра алады. Мысалы, дәстүрлі ислам мен қазақи болмысты түсінбеген кейбір жастар діни радикализмге бой ұрып жатады. Олар өз жаңағы ұлтының мәдениетіне қарсы шығып, қоғаммен байланысын үзе бастайды, өкінішке орай. Және тағы бір мәселе бұл тамырсыздық. Бұл тамырсыздық дегеніміз, ол да былай қарап отырсаңыздар, радикализмге есік ашу сияқты. Тамырын, тарихын, дәстүрін білмеген адам ол өз болмысын жоғалтады. Қоғамнан оқшаулана бастайды, өкінішке орай. Әлеуметтануда жаңағы мәңгүрт маргинал деген термин бар, өзінің жаңағы құндылықтарына игермей, басқа құндылықтарға бой ұрып жатқан адам, сондай бір маргиналдық жағдайға ауысып кетіп жатады. Сондықтан қазақтың салт дәстүрін ұмыт қалдыру бұл қоғамдағы рухани бостықты тудырады, өкінішке орай. Бұл бос кеңістікті жаңағы радикалды, деструктивті, жалған жаңағы діни ұйымдар өзінің жаңағы идеяларымен толтыру мүмкін. Сондықтан әуелі мынау ұлттық құндылықтарды жаңғырту керек. Одан кейін дәстүрлі ислам мен қазақи мәдениетті үйлестіру керек. Сол сияқты жастарды рухани және мәдени тұрғыда тәрбиелеу керек. Міне осы мәселелер жаңағы радикалдыққа қарсы тұру, радикалдықтың алдын алудың тиімді жолдары болады деп ойлаймын. Рахмет. Жалпы мынау жастардың арасында радикализмнің алдын алу үшін дәстүр рөлі қандай рөл атқара алады? Жалпы біз жаңа айтып өттіңіз,
біз не істеуіміз керек, қалай алдын алуымыз керек, жаңа тамырсыздықтың деп айтып өттіңіз. Жалпы енді мынау жастардың радикалдықтың жастар арасында радикалдықтың алдын алу, радикалдықтың алдын алуда дәстүрдің рөлі өте зор негізі. Себебі дәстүр дегеніміз не? Дәстүр дегеніміз ол мынау ұлттық рухани байлық пен тарихи тәжірибенің көрінісі. Ол қоғамда үнемі жаңағы тұрақтылық пен үйлесімділікті сақтауға көмектеседі дәстүр. Сондықтан бұл дәстүрге келетін болсақ, бұның біз бірнеше рөлдерін атап өтуіміз керек. Қандай рөлдер болуы мүмкін? Ол әуелі мынау рухани және адамгершілік құндылықтарды қалыптастыру. Дәстүр жастарға жаңағы отбасылық, қоғамдық, рухани құндылықтарды үйретеді. Бұл құндылықтар өзге мәдениеттерге, және толеранттылық дейміз ғой, өзге мәдениеттерге құрметпен қарау, үлкенге сыйластық, кішіге қамқорлық, және ортақ мүддеге қызмет ету деген сияқты идеялар. Одан кейінгі мәселе бұл ұлттық бірегейлікті нығайту. Жастар өз халқының тарихын, мәдениетін, салт дәстүрін білген сайын оларда ұлттық сана мен және патриоттық сезім қалыптасады. Бұл сезім жат идеологияларға еліктеуден қорғайды, алдын алады. Бұл келесі мәселе әлеуметтік байланыстарды күшейту. Мысалы, қазіргі дәстүрлі мерекелер, сол сияқты жәнегі отбасылық, ауылдық, ұлттық салттар адамдарды біріктіреді негізі. Біз қазір еріксіз салыстырамыз ғой, қаладағы адам мен ауылдағы адам. Айырмашылық бар. Ауылдың балалары, бәрі балалық шақтан басталады ғой. Ауылдың балалары жәнегі осындай қоғамдық ауылда болып жатқан шаралардың барлығына қатысады дағы, ауылдың жәнегі үлкендердің, ақсақалдардың, ата әжелердің жәнегі өсиет, дәстүр, салт, солардың төңірегінде жүреді дағы, соның бәрін сіңдіреді бойларына. Келесі мәселе бұл тәрбиелік қызмет. Жастарды, балаларды тәрбиелеу. Тәрбиені біз енді қайдан көреміз, қайдан аламыз? О бастан тәрбие ол отбасынан басталады. Жанұяда баланы тәрбиелеу әке-шешесінен басталады. Сондықтан әрине бұл жерде әке-шешенің де рөлі, әке-шешенің жаңағы өзінің көрсететін үлгісі де дұрыс болу керек, түзу болу керек. Сол сияқты тағы бір мәселе бар, ол дін мен жаңағы дәстүрдің үйлесімі. Кейде мынау радикал топтар дәстүрді дінге қарсы қояды. Ал шын мәнінде қазақтың дәстүрі, былай қарап отырсаңыздар, тарихта да, мәдениетте де байқаймыз, қазақтың дәстүрі исламмен үйлесімді дамыған. Осы үйлесімді дұрыс түсіндіру, дінді дұрыс қабылдауға және мынау деструктивті діни ағымдардан сақтауға көмектеседі деп ойлаймын. Жалпы дінді дәстүрден бөліп қарастыру қаншалықты дұрыс? Біздің ойымыз бойынша енді дінді дәстүрден бөліп қарастырған дұрыс емес. Ол айталық бір құбылыстың екі жағы. Бір жағы дін болатын болса, екінші жағы дәстүр. Сондықтан оны бөліп қарастыру дұрыс емес. Әрине айырмашылық та бар. Айталық дін ол жаңағы қалыптасқан, енді ислам дінін мысалға алатын болсақ, дін ол қалыптасқан догма болатын болса, қағида болатын болса, ал дәстүр дегеніміз бұл негізі мәдени категория. Діннің қағидалары, діннің мысалы енді ислам дінін алып отырмыз ғой, және бұл жердегі негізгі қайнар көз ол Құран мен сүнна. Ал ол өзгермейді. Ол ғасырлар бойы қалыптасқан, өзінің және ғасырлық тарихы бар. Ал енді мәдени дәстүрге келетін болсақ, кейбір дәстүрлер, әсіресе ескірген дәстүрлер, бұрмаланған дәстүрлер дінге өзінің зиянын келтіруі мүмкін. Соның ішіндегі жаңағы өтірік бір жалған балгерлер пайда болған, серік қосып жүрген, сол сияқты жаңағы ысырапшылдық, оның барлығы мысалы дінге зиян келтіруі мүмкін.
бұл енді ескірген және дәстүр, салт дәстүр дейміз ғой. Сондықтан салт дәстүр дінге қарағанда ол жәнегі мәдени категория болып есептеледі. Екеуін бөліп қарастыру ол негізі дұрыс емес деп ойлаймыз. Жалпы өз тәжірибеңізден алар болсақ, дәстүр арқылы радикалдық көзқарастарды азайтудың нақты мысалдарына тоқтала аласыз ба? Жалпы біз көп жерде жүресіз, студенттердің арасында да болатын шығарсыз. Иә, әуелі енді бұл жердегі тәжірибеге келетін болсақ, жаңағы мен жоғарыда айтып кеткен мәселе, бұл әлеуметтік мәселе. Бұл жастарға да қатысты, аға буынға да қатысты. Иә, оны мысалы қалай өз тәжірибемізде, мысалы қазіргі жастарды қарасаң, көбінесе олар енді мынау жаңа техника, технология заманында өмір сүреміз ғой. Сол интернетке бейім. Және бұқаралық ақпарат құралдары деген кезде олар бірден интернет деп естеді. Ал енді интернетті, мысалы мен айтам оларға, интернет деген бұл осы күнде түсінікті, өте көп ақпарат беретін және арзан құрал, бірақ интернетті мен мысалы өзім қоқыс жәшігі деймін. Не болса соны үйіп төгіп тастайды. Олар оны жәнегі қалай бар солай қабылдайды. Керекті керексіз. Соны талдау керек мәселе. Керектісі қайсы, керек емесі қайсы. Міне осы тұрғыдан осы интернеттегі контенттерді, сайттарды кішкене көбейтсе, қазіргі заман талабына сай. Әсіресе жәнегі өзіміздің салт дәстүрге сай. TikTok дейді, Instagram дейді, тағы басқа нелер көп қой. Соның ішіне қарап отырсақ, жәнегі жарнамалардың өздері, соның барлығын кішкене қазіргі жастарға осы салт дәстүрге бейімдеу үшін қалайда сол қазақшаға аударып, қазақтандырып, мысалы жәнегі бізде көп салт дәстүрлер келетін болсақ, сәлем салудан бастап жәнегі неге дейін әртүрлі және діни ритуалдарды орындауға дейін. Олар мысалы сәлем салуды олар ойлайды, бұрынғы бір заманның бір несі сияқты жәнегі адамға тағзым ету деген сияқты. Жоқ, ол адамға тағзым ету, ол сәлем беру, адамға сыйластықты көрсету. Сол сияқты жәнегі бата деген не деген сияқты. Бата деген ол бір мотивациялық дұға деген сияқты. Сөйтіп сондайға түсіндіріп нетсе, жастарға жеткісе, олар жәнегі интернеттен осының бәрін көрген сайын, визуалды, виртуалды түрде көрген сайын олар миларына тоқи береді. Сол сияқты жаңағы сыртта жүрген кезде жастарды үлкен кісілердің өздері мысалы қазіргі таңда жастарға үлгі болатындай олардың өздерінің көргендерін, білгендерін салт дәстүр арқылы жеткізсе, тарихымыз арқылы жеткізсе, солда құлақ болатын еді. Енді сұрақты біздің қонағымыз астаналық Балғабек мырза. Жақсы. Бізге жастардың дәстүрге деген көзқарасы салқын деп жатады. Оны қалай өзгертуге болады? Ол үшін не істеуіміз керек? Енді әрине шынында да осы дін мен дәстүр мәселесі қазір ушығып тұр ғой қоғамда. Ал бұны ушықтырып әрине кейбір діндар азаматтар. Өйткені олар ойлайды, дін бөлек, дәстүр бөлек деп. Ал түптеп келген кезде діни тұрғыдан қарасақ та дін мен дәстүр бір-біріне шатты қайшы болған емес. Мысалы үшін бұны шығарған жастарымызда мен айтар едім, дін мен дәстүр бөлек дегендер бұлар негізі діни тұрғыдан сауатты төмен азаматтар деп. Өйткені олар діннің өзін жөндеп толық зерттемеген және салт дәстүрді өзін зерттемеген. Ал енді біз осы мәселеге қараған кезімізде бірнәрсе көзіміз жетеді. Егер біздің жастарымыз біздің тарихымызды оқыған болса, біздің қазақ тобырынан шыққан ғұламаларды оқитын болса, Әл-Фарабиді оқитын болса, Қожа Ахмет Яссауиді оқитын болса, олардың көзқарасы басқаша болар еді. Өйткені бізге ислам 8-ші ғасырда келді ғой Орта Азияға. Ал 9-ші ғасырдан бастап бізде тек қана шариғат мәселелері ғана емес, сонымен қатар білім, ғылым бірге дамыды. Өйткені сол кездегі ғұламалар шынында да бұл діннің тек қана құлшылық қана емес, сонымен қатар қоғамдық қатынастарға қатысты,
саясат, басқа да білім салаларынан тікелей қатысы бар екенін насихаттады. Мысалы үшін бүгінгі жастарымыз көп жағдайда, жаңа айтып өтті біздің әріптесіміз, бізде анау харам, анау дінде жоқ деп, біздің көптеген салт дәстүрімізді теріс деп атады. Мысалы үшін біздің қазақтың қалыптасқан жеті ата деген өзіміздің қалыптасқан жолымыз бар, яғни қан тазалығы. Ал енді өкінішке орай осы өздерін діндармыз деген, мен оларды жалған діндарлар деп айтамын, олар өздерінше үкім шығарып алады өз беттерімен. Бірақ олардың осы шығарған үкімдерін негіздейтін бірде бір дәлелдері жоқ. Өйткені кез келген біз ғұламалардың болмаса ислам құндылықтарын насихаттайтын еңбектерін оқитын болсақ, бұлардың барлығында анық жазылған. Ол жерде отанды сүю, отанды құрметтеу, ата-ананы құрметтеу, жаңағыдай басқа да дәстүрлер бойынша міндетті түрде бұлардың бәрінің орындалуы керек екені туралы кейде Құран аяттарында, кейде хадистерде бұлардың бәрі анық жазылған. Мысалы үшін мен бір мысал келтіре кетейін осы жерде. Білесіздер, бізде қазір көп жағдайларда ойбай музыка харам, домбыраны алуға болмайды деп жатқан ағымдар, топтар пайда болды. Ал енді бұлар, мен айтамын ғой, егер біздің ғұламаларымыздың еңбектерін оқыса, олардың көзқарасы өзгерер еді. Мысалы үшін біз білеміз, Әл-Фарабидің музыка туралы трактаты бар. Енді осының тарихына үңілетін болсақ, білесіздер ғой, Әл-Фараби біздің осы Фараб қаласында туылып, Шамда қайтыс болған үлкен ғалым. Дін саласы болсын, басқа да философия саласы болсын, яғни ғылым саласында үлесі өте үлкен ғалым кісі. Енді деректерде айтылады, бір күні Бағдадта, білесіздер, ол кезде ғұламалар жиналып әртүрлі тақырыптарға пікірталасатын болған ғой. Сондай бір жиынға айтады, осында бір ғалым келіпті Орта Азиядан, сол кісіні шақырып көрейікші, соны бір тексеріп білімін сынап көрейікші, бұл қаншалықты білімді екенін көрсін деп. Содан шақырады Әл-Фарабиді, үлкен бір Бағдадтың сұлтаны қатысатын үлкен жиынға шақырады. Содан Әл-Фараби есіктен кіріп келген кезде оны сынау үшін қисық сұрақ қояды ғой. Сіз өзіңізді қай жерге лайық десеңіз, сол жерге отырыңыз дейді. Сонда Әл-Фараби залдың бәрі бетіп бір шолып шығады да, сұлтанды ордан тұрғызып, соны ордан отырады. Нөкерлер ашуланады. Бұл кім соншама біздің сұлтанды ордан тұрғызатын деп, қылышын суырып алған кезде айтады сұлтан: бірінші тыңдайық, көрейік, егер шынында да осы орынға отырған лайықты болмаса, онда басын алуға мен өзім пәрман беремін дейді оған. Содан бірінші ислам құқығы, тафсир, хадис саласы бойынша өте күрделі сұрақтар қойылады. Ешқайсынан мүдірте алмайды. Екінші білім ғылымға келіп өтеді. Ол жерден де мүдірте алмайды. Содан айтады ғой, бұны қалай мүдіртеміз дейді, біреу айтады ғой, сіз музыка туралы не ойлайсыз дейді. Сонда Әл-Фараби сол жерде музыканың бүкіл қыр-сырын, ритм, әуен, бүкіл қырларын түсіндіріп береді, айтып береді. Сонда айтады ғой, жарайды, сіз теориясын біледі екенсіз, ал өзіңіз бір аспапта ойнай аласыз ба деген кезде, ол кісі өзінің жанында сол кезде үрмелі бір сыбызғы сияқты тесіктері бар музыкалық аспабы болған екен. Соны алып әуенмен ойнаған кезде отырған ғұламалар бірінші мұңаяды, біресе қуанады, біресе жылайды. Яғни музыканың әуенін сол жердегі ғұламалардың бәріне дәлелдеп берген кезде, сол Бағдадтың ғұламалары ештеңе айта алмаған музыкаға қатысты. Бұл дұрыс емес, бұл керек емес деп айтпаған барлықтар. Яғни сол кезде Бағдадтың ғұламалары 10-шы ғасырдан бастап соның өзінде музыканың дұрыс екенін мойындап отыр. Ал енді біздікілер не істейді? Білесіз ғой, біздің негізгі көп осы жалған діндарларымыздың көпшілігі шетелде білім алып келді ғой. Бірақ олар шетелде білім алған кездерінде де олар бір мықты білім ордасында оқыған жоқ. Көпшілігі күмәнді оқу орындарында оқығандар. Яғни жеке шейхтардың қолында оқып, солардың тәрбиесімен келгеннен кейін содан үйренген нәрсесін ойлайды, ең дұрысы сол екен деп. Ал енді біз тарихта оқитын болсақ, бізге ислам келген кезде исламмен бірге
арабтың да дәстүрлері келді бізге. Сондықтан біз оны ескеруіміз керек, оны білуіміз керек, оны айтуымыз керек. Сендер ойламаңдар, ислам келген кезде тек қана Құран келді деп. Дұрыс, Құран келді, бірақ сонымен қатар исламға дейінгі арабтардың өздерінің күнделікті қолданысында болған кейбір салт дәстүрлерде дінге енген. Өйткені дін ғұламаларының пәтуасы бар. Егер жергілікті ұлттардың, халықтардың ұстанған салт дәстүрлері дінге тікелей қайшы келмесе, оны өздерінің күнделікті тұрмысында қолдануға болады деп пәтуа берген. Сондықтан осы мәселелердің бәрін біз терең зерттеуіміз керек. Және жастарға жеткізуіміз керек. Егер біз қыз ұзату, жеті ата, жаңағы артып айтқандай наурыз сияқты мерекелердің астарында бұл жерде қандай да бір Құдайға қарсы қою болмаса Аллаға ширк қосу жоқ. Бұл жердегі мақсат халықты біріншіден жаңағыдай ұйыстыру, біріктіру, екіншіден осылайша біз ұрпақтардың сабақтастығын, үлкенге құрмет, кішіге ізет, болмаса некелескен кезде отбасындағы ата-ананың рөлі, ененің рөлі, келіннің рөлі деген сияқты соның бәрін жеткізе отырып үлкен бір тәрбие мектебінен өткізу. Біз осылайша ғана қоғамды алға дамыта аламыз. Ал егер біз тыйым сала беретін болсақ, ұтыламыз керісінше. Өйткені дін де бұған қарсы. Өйткені Құранда аят бар. Қиындатпаңдар, жеңілдетіңдер деген. Дінде зорлық жоқ деген. Осының бәрін көріп отырған азаматтарымыз кей кезде мен ойлаймын, кей қырсығып істейді ме, әйтеуір дәстүрді бөліп жоққа шығарғысы келеді. Бұл үлкен қауіп қоғам үшін. Өйткені біз білеміз, тілінен айырылған, дәстүрден айырылғандар, бұлар өздерінің болашағы өте күмәнді болады. Егер бұлай кете берсе, мемлекеттің де тірегі әлсірейді. Сондықтан біз осындай мәселелерді отанды қорғаудың маңыздылығын жастарға көп жеткізуіміз керек. Көпшілігі қазір шынында да отан дегенді онша көп мән беріп қарамайды жастарымыз. Ал енді бар кейбіреулері біздің туымыз ол әшейін бір мата деп қабылдайтындары бар, не бопты деген сияқты. Ал енді үңіліп қарайтын болсақ, бұның да аса үлкен маңызы бар. Мен үнемі айтамын, егер біздің туымыз жебіреп тұрса, демек біз егеменді елміз, біздің шекарамыз мығым, еліміздің іргесі бүтін деген сөз. Ол деген сөз біздің түн ұйқымыз тыныш деген сөз. Біздің балаларымыз алаңсыз өздерінің балалық шағын жасай алады деген сөз. Егер сіздің еріңіз болмаса, отаныңыз болмаса, сіз ешкім емессіз. Оны мен жаңа біраз жерде аралап көріп жүрміз ғой. Тіпті Сауд Арабиясына барған кезде де көрдік. Паспорты жоқ адам, ол жақта да қайыршы, тіленші. Мен мұсылманмын, Құран жатқа білемін десе де, оны қарамайды, паспортың қайда, қай елдің азаматысың деп. Сондықтан біз оның қадірін білуіміз керек. Яғни біздің қолымызда көп паспортымыз болса, демек біздің арқамызда бізді қорғайтын ел бар деген сөз. Сол елдің арқасында бізді басқа елдерде сый құрметпен қарайды. Әйтпесе, егер ел болмаса, біздің діни құзырлықты орындауымыздың өзі қиынға түседі. Сондықтан тыныштықтың қадірін білу үшін, бейбітшіліктің қадірін білу үшін біз жастарымызды осылай отансүйгіштікке тәрбиелеуге барынша атсалысуымыз керек. Ал оның бәрі де әрине дінмен қатар салт дәстүрді насихаттау арқылы, жеткізу арқылы жүзеге асады деп өзім ойлаймын. Жалпы кейбір ағым өкілдерінің келіннің сәлем салуын, беташарды, ас беру, жаңа Құран бағыштауды теріске шығарып жатады. Қазір сондай арамызда бар. Бұл туралы ислам және қазақ дәстүрі тұрғысынан не айтасыз? Әрине, жаңа айтып өттік қой, егер халықтың салт дәстүрі дінге қайшы болмаса, оны халықтың өзінің тұрмысында пайдалануына кедергі жоқ. Жаңағыдай келіннің сәлем салуы болсын, жаңа өзіңіз айтқандай, басқа да шаралардың барлықтары. Ал енді Құран бұған ешқандай тыйым салмайды. Өйткені бұлардың ешқайсысында Аллаға серік қосу жоқ. Керісінше, мысалы үшін келін түсірген кезде біз отқа май құйдырамыз да, табалдырық аттаған кезде. Иә. Бірақ бұл жердегі мақсатымыз не? Яғни осы шаңырақтың оты өшпесін деген бір жақсы ниет. Болмаса осы отты мен жақтым, бұны Алла жақтырған жоқ деген сөз айтпаймыз ол жерде біз. Яғни біз әрине ол жерде бәріміз Алланың алдында некесін қиямыз, кәлима шахадат айтқызамыз. Яғни бұл жерде ешқандай да бір дінге қайшылық жоқ. Ал енді оны білмейтіндер, сіз неге адамдарға сәлем саласыз, бұл шірк, ойбай сіз Құдайға қарсы келіп жатсыз деген пәтуа беретіндер, бұл ойдан шығарылған догмалар өздерінің. Аллаға ширк қосу дегеніміз не? Егер біз
одан басқа бір тылсым күшке сенсек, мүмкін жаңағыдай бізді бір емші құтқарады, бізді бір балгер құтқарады дейтін болсақ, бұл ширк болар еді. Ал енді қарапайым ғана өзіміздің тұрмыстарымыздағы мәселелерді дінге қайшы қою арқылы халықтың арасында дүрбелең туғызу, бұл мен ойлаймын ақылға сыймайтын бір құбылыстар деп. Рахмет. Сосын мынау мешіттер мен діни орталықтарда дәстүрді қалай жеткізіп жүр қазір? Діни тұрғыдан қандай негіздер айтылады жалпы? Мен бірден айтайын, бізді Қазақстанда осы дін саласындағы, ислам саласындағы құзыретті орган Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Бұл мекеме еш уақытта да салт дәстүр жоққа шығарған емес. Керісінше қазір өзіңіз байқайтын болсаңыз, жұма уағыздарында да болсын, болмаса құрбан айтта болсын, ораза айтта болсын, жастарды жинап, қазақтың салт дәстүрлерін насихаттау, алтабақан тебу, асық ойнау, болмаса арқан тартысу, білек күресі, яғни қоғамда жастардың өздерін дамытатын құбылыстардың барлығын осы күнделікті тұрмыста насихаттап жүр, оны қолданып жүр. Тек қана діндарларға емес, бүгін халық шақырып жатыр. Келіңіздер, көріңіздер. Міне, біз айт намазды тойлап жатырмыз, сонымен қатар намазбен бірге қазақтың салт дәстүрін насихаттап жатырмыз деп жатыр. Мысалы үшін қазіргі уақытта өткенде бір жақсы іс-шара көрдім, өзім көп болған. Мешіттерде күйеу баланың қыздың қайын жұртына барған кездегі орны қандай болады, болмаса ер азаматтың мал союда оны мүшелеп бөлу қаншалықты біледі, осыған қатысты да көптеген шара өткізіп жатыр. Сондықтан бұл жерде мен ойлаймын, әрине Қазақстан мұсылмандар республикасының әлеуеті өте жоғары, өйткені олардың қарамағында 3000-нан астам мешіттер бар. Мешітке келетіндер жұма намаздарды бәрін қазір толып тастатқан кезде олардың бір уағызы 100 мыңдаған азаматқа жетіп жатыр. Яғни осы елдің ішінде қазақтың салт дәстүрін насихаттауда осы жағынан біздің мұфтияттың үлесі өте өзім көп деп ойлаймын. Әрине кейбір жағдайда кем-кетік болуы мүмкін, өйткені бес саусақ бір емес қой. Имамдардың көпшілігінің діни білімі болмауы мүмкін. Ондай азаматтар кейде қателесіп айтып қалған кезде мұфтияттың арнайы сараптау комиссиясы дер кезінде шара қолданып, олардың бәрін дұрыс жолға қойып келе жатыр. Мен бұны осы мұфтияттың сараптау кеңесінің мүшесі ретінде толық сеніммен айта аламын. Жалпы мынау қазақтың жыраулық мұрасын, хикметтерін, жыр дастандарын қазіргі діни біліммен қалай байланыстыруға болады? Мынау Шәкәрімнің әдемі сөздері бар ғой. Мен айтар едім, тікелей байланыстыра аламыз деп. Мысалы үшін біздің ұлы ойшыл Қожа Ахмет Яссауиді қараңыз. Бұл кісінің қандай қызметі болды, соншалықты бүгінгі күнге дейін халықтың аузында бір аңыз болып айтылып жүр. Ол кісі сол кездің өзінде тілге деген қызметі ерекше болған. Енді біз білеміз ғой, әр ғасырда, әр дәуірде зиялы қауымның өздерінің бір мода дейміз ғой, жаңағыдай тіл болды ғой. Мысалы үшін қазіргі кезде ағылшынша білгісі келеді біреулер, сөздердің ағылшынша жеткізгісі келеді. Сол секілді Қожа Ахмет Яссауидің дәуірінде де Орта Азияда парсы тілінің үстемдігі болған екен. Яғни зиялы қауым, элита дейміз ғой, өздерінше парсы тілінде сөйлеуді дәстүрге айналдырған екен. Сол кезде Қожа Ахмет Яссауи өздерінің хикметтерін жазды ғой, даналық хикметтерін. Сол хикметте жазады: міскін Қожа Ахмет, жеті атаңа рахмет. Жақсы біліп араб парсы тілдерін сүйіп сөйлейді өзінің түркі тілінде деп отыр. Яғни ол кісінің тілге деген құрметі сол біздің тілдің жойылып кетуіне қарсы үлкен күрес болған. Екіншіден, ол кісінің біз не үшін құрметтейміз? Өйткені ол кісі барлық уақытта адал еңбекке насихаттады. Яғни маңдай термен күн көру. Ол кісі соншама атақты ғалым болса да, сабақ беріп өзінің шәкірт тәрбиелесе де, осы уақытында біз білеміз, ол кісі ағаш бұйымдарынан әртүрлі ыдыстар жасап, соны сатып, өзінің күнкөрісін қамтамасыз еткен. Яғни біреудің қалтасына телмірмеген. Сол үшін айтамыз біз, Яссауи барлық уақытта бізге осындай өнегелік істермен бізге үлгі болды деп. Осы күні кеше қалып өткен Уәли Алтынсарин атамыз айтатын болса, ол кісінің өзінің керемет өлеңі бар ғой. Өнер білім бар жұрттар
тастан сарай шалғызды, айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызды. Яғни білім ғылым насихаттап отыр. Егер өнер білімді игерсеңіздер, елдің алдында боласыздар, өркениеттің алдында боласыз деп жатыр. Ал енді бүгінгі күні бізде мынау жихад деген ұғымды шығарып алғандар ойлайды, қолына қылыш алып, қолына найза алып соғыссақ жихад деп. Өте қате пікір. Мысалы үшін біз басқа да бар ислам елдері әлемде. Біріккен Араб Әмірліктері бар, Түркия бар, Иран бар, Малайзия бар. Сол кісілердің ғалымдарының жолын қарайтын болсақ, бір керемет пәтуалары бар. Жихад дегеніміз не деген кезде, олар айтады, жихад дегеніміз әр дәуірде, әр заманда, әр ғасырда өзінің ең дамыған салалары болады, білім ғылым саласында. Соны меңгерсек, нағыз жихад сол деп білім ғылымға қазір насихаттап жатыр. Соның ойлаймын ықпалы шығар деп. Қазір Түркия қалай дамып кетті технология саласында, Малайзия қалай дамып кетті соның арқасында. Сол секілді біздің де жастарымыз көз ашық болу керек. Ислам әлемін бүтін ретінде қарап, барын зерттеу керек. Жақсысын алу керек, жаманын қоюымыз керекпіз. Әрине, Сауд Арабиясындағылардың бәрі 100% дұрыс деген сөз жоқ. Болмаса Түркия мемлекетінің ішінде Түркиянікі де дұрыс болмауы мүмкін. Бірақ жақсы нәрселер болса, біз оны алып күнделікті тұрмыста қолдануымыз керек. Сол кезде бізде де даму болады. Ал егер тек қана дінді біз құлшылық деп қарап, басқа жағын қарамайтын болсақ, әрине көштің соңында қалып кетеміз. Бұл Құранға да қайшы, хадиске де қайшы, жалпы адамзаттың тағдырына қарсы бір құбылыс деп өзім есептеймін. Меніңше бүгін тақырыпты аштық деп ойлаймын. Жаңа діни ұйымдар, қауымдастықтар енді дәстүрді насихаттауда қандай рөл атқарды деген тағы да бір сұрақ бар. Бірақ енді бұл қайталанып тұр ма, енді білмеймін. Сіздің ойыңыз? Енді әрине діни ұйымдар, білесіз, біздің елімізде тіркелген ресми діни бірлестіктер бар. Конфессиялар деп айтамыз, 18 конфессия бар деп. Мен ойлаймын, бұлардың барлықтары да осы Қазақстанның аумағында өмір сүргеннен кейін осы біздің еліміздің заңнамаларын сақтауға, сонымен қатар салт дәстүрлерін насихаттауға мүдделі болулары керек. Өйткені діннің негізгі мақсаты адамдарды жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыю. Яғни осы жағынан келген кезде мен ойлаймын, діни бірлестіктер бұған тікелей атсалысу керек. Яғни жамандық жасамау, біреуге қиянат жасамау, мемлекетті қорғауға үндеу деген ұрандар, бұлар өте маңызды құбылыстар. Осы жағынан келген кезде діни бірлестіктердің миссиясы ерекше болу керек. Біз білеміз, кезінде болды ғой кейбір діни бірлестіктер. Дін дегеніміз бұл жаһандық құбылыс, бәрі Құдайға тиесілі, сондықтан дінде шекара болмау керек, дінде жекеменшік болмау керек деген ұранды насихаттағандар да болды. Ал енді қарайтын болсақ, бұл отан деген ұғым тек қана ол жеке адам үшін емес, діни бірлестік үшін өте маңызды құбылыс. Екінші жағынан келетін болсақ, жаңа айтып өттік қой, отан деген бар ма жоқ па деген мәселе келетін болсақ, мен айтамын, отан дегенді пайғамбарымыздың өзі насихаттаған. Білесіздер ғой, Мұхаммед пайғамбарымыз Меккеде туылып, кейін Мәдинаға хижра қоныс аударды. Сол кезде оның бір сөзі бар, хадисте айтылады. Алланың атымен ант етемін дейді. Менің ең сүйікті жерім осы Мекке қаласы. Бірақ өкінішке орай, мені осы кейбір адамдар қуғындағаннан кейін амал жоқ көшіп бара жатырмын деп айтқан екен. Мен айтамын, яғни отанды сүю бұл бір жағынан пайғамбар дәстүрі, екіншіден пайғамбар өсиеті. Осында біз біліп жүруіміз керек. Сіздерге рахмет. Бүгін осында келіп, ақтарылып, ой пікірлеріңізді айтқандарыңызға, жалпы дін мен дәстүрдің үндестігі, жастардың бағыт бағдары туралы жаңа үлкен көптеген ойлар айтылды осы жерде. Енді құрметті тыңдаушылар, өз тарихын ұмытпаған халық қана мәңгі жасайды. Сау, саламатта болыңыздар.